армысыздар ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Қайырлы таң баршаңызға. Әрбір арайлап атқан жаңа таң, әр шаңыраққа құт береке алып келсін деген тілек ниетпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Сіздермен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Жанна Бақыт. Сәлем. Қозы. Үрпеш. Баян. Құлазып жия сені сағындым Болсыншы дебім күлі бағымның Шолпаны жалғыз атар таңымың Неліктен тосын сәрттен жаңылдың Ағырып жия сені сағындым Болар ау дебім күлі бағымның Басқа сезімге бірақ бағындың Деуші едің ғой сенің бәгіңмің Өкініш өрдеп сені сағындым Артыр алмай таң түндір сабылдым Шарығы сөніп үміт шамымның Күмдер сыйлаған сырға тағындым Қызғаныш лаулап сені сағындым Жалғыз құлазым жүрмін жанымның Мұзыл нұрысын атар таңымның Басқа сезімге бірақ бағындың Айымдамаңыз, жағдай бір қалыпты. Өміріне ешқандай қауіптен тұрған жоқ. Оқ сәл қиыс кеткенде жағдай мүлден басқаша болар еді. Бірақ өкінішке қарай науқас алған жарақаттың әсерінен амнезияға шалдыққан. Сағыныш деген ғажап сағымның Еркіне бойлап сені сағындым Келтірер сенсіз өмір мәнінгім Тыныс екенсің менің жанымның Күтумен сені ұзақ сарылдым Сабырым жеңіп сені сағындым Атар таңыңмын, сенің бағыңмын Шылыншы келіп өртпен шалынмын Деуші едің ғой сенің бәгіңмін Өкініш өртіп сені сағындым Атыр алмай таң түндір сабылдым Жарығы сөніп үміт шамымның Күндер сыйлаған сырға тағындым Қызғаныш лаулап сені сағындым Жалғыз құлазып жүрмін жанымың Болшы нұры сен атар таңымның Басқа сезімге бірақ бағындым
Бүгін 7 ақпан, сейсенбі, әлемде талай қызық бар дегендей, бүгін әлемде өрт сөндіргіштің пайда болған күн екен. 1863 жылы 7 ақпанда америкалық инженер Алан Крей өрт сөндірге арналған құрылғыны патенттеген. Мұнан бір ғасыр бұрын өрт сөндіргіш құрал кәдімгі су құйылған құты болыпты. Ал 1815 жылы өрт сөндіргіш құтыны ашудас, калий және сабын өндіргісімен бірге пайдаланған. 1816 жылы Мэнби ауа қысымен су шығаратын цилиндр пішіндегі металдан жасалған өрт сөндіргіш ойлап табады. Ал қазіргі кезде технологияның соншалықты қарыштап дамып кеткені соншалық адам қиялы жете бермейтін дүниелер пайда болуда. Дегенмен американдықтар бүгін өрт сөндіргіш құрал күнін атап өтеді. Әрине, арнайы мамандар үшін бұл кәсіби мереке болуы мүмкін. 1889 жылы американдық Герман Галерит алғашқы электресептеуіш машинаны патенттеген. Ал 1940 жылы дәл 7 ақпан күні Уолт Диснейдің екінші толық метражды «Пиноккио» мультфильмінің тұсаукесері өтті. Бұл фильм екі бірдей Оскар сыйлығының алғанын білеміз. Тарих сахнасына ойыссақ, 7 ақпан күні 1964 жылы Қазақ академиялық драма театрының сахнасында Шыңғыс Айтматовтың «Ана жерана» спектаклінің тұсаукесері болыпты. Қазақ мәдениетіндегі ұлы тұлғалардың да бүгін туған күндерін атап өтуде. Мысалы, 1948 жылы 7 ақпанда Қазақ Республика еңбек сіңірген мәдениет қызметкері суретші Зейнегүл Түсіпова, 1949 жылы актриса мемлекеттік сыйлығының лауреаты Гүлжамал Қазақбаева дүниеге келген. Ал әдеттегідей ай күнтізбесіне шолу жасап көрсек, бүгін ай балықтар белгісінде орналасады. Бүгін күн адам бойындағы өшпенділік пен қырсықтық сияқты жағымсыз мінездердің көрініс табатын күн екен. Сондықтан астрологтар дәл осындай қылықтардан аулақ болуды ұсынады. Олай болмаса, жақындарыңызбен сөзге келіп, реніш туындап қалуы мүмкін көрінеді. Сондықтан эмоцияға берілмей, сәл сабырлық танытып, өзгелердің де көңіліне қарауға тұралы келеді. Келер күннің қандай болмағы да бүгіннен басталады. Ал дәл қазір жұлдыз жорамал айдарына кезек берсек. Демалысты жағымды таныстар мен романтикалық кездесулер үшін босатыңыз. Қарым-қатынаста болғандар үшін максималды міндет бұл жан серігімен жарылыс қақтығыстарынан аулақ болу. Сабырлық пен жанашырлық сізге көмектеседі. Дорбак. Жұлдыздар сіз үшін ең жағымды махаббат сценарийін дайындаған сияқты. Сондықтан мазасыз олардан аулақ болыңыз және сол сәттен ләззат алыңыз. Енді рахаттанып, сөзсіз бақытты аяқталатын романтикалық фильмнің кейіпкері ретінде сезінетін уақыт келді. Егіздер. Шілде айына деген махаббат болжамы сүйіктіңізбен үйлесімділік пен жайлы сәттер күтілуде. Барынша ләззат алыңыз. Шаян. Сіздің жүрегіңізге өзгеріс қажет пе? Сізді жұлдыздар естіген сияқты. Қарым-қатынасыңыздың жаңа кезеңіне дайындалыңыз. Бәрін өзгертетін қиын, бірақ өмірлік таңдау жасауыңыз әбден мүмкін. Арыстан. Сізге тосын сыйлар ұнай ма жоқ па, шілдеде сізге арналған екі нәрсе бар. Олар жағымды болуға уәде береді. Сіз бәрін дұрыс түсіндіңіз. Сізді дәл сол адаммен кездесу күтеді. Бикеш. Жақында сіз өзіңіздің серіктестеріңізге деген сүйіспеншілігіңізді қанша рет айтып жылы сезімдеріңізді айттыңыз. Егер нәтиже 0 болса, оны шұғыл түрде түзету қажет. Таразы. Абайлаңыз, сіздің махаббат қайғыңыз күнделікті өмірде апатқа ұшырауы мүмкін. Сақтық шараларын жасап өмірлеріңізді түрлендіріңіздер. Сарышаян. Құмарлықтар ең жоғары деңгейге дейін қызады және кез келген тұрмыстық ұсақ түйек сізді ашуландыруы мүмкін. Болып жатқан оқиғаларға философиялық тұрғыдан қарауға тырысыңыз. Бұл жағдайдан сіз жеңімпаз ретінде шығудың жалғыз әдісі. Мерген. Адамды табу үшін алдымен өзіңді табу керек. Сіз өзіңіздің өміріңізді қалай көресіз, кіммен және қайда барғыңыз келеді, қандай амбицияларды жүзеге асырғыңыз келеді. Басқаша айтқанда, шілде рефлексияның жемісті уақыты. Тауешке. Сіз өзіңізді романтикалы голливудтық фильмнің кейіпкерімін деп елестетіп, сценарийді ойлап табыңыз. Өзіңізді тыңдап, тілектеріңізге құлақ салыңыз. Шілде айы сізге қатты сезінбеген эмоцияларды уәде етеді. Осы сәттен рахат алып, нағыз жазды асыға күтіңіз. Су құйғыш. Жұлдыздар шілде айында жағдайды ретке келтіру жаман идея екенін ескертеді. Сізден талап етілетін нәрсе позитивті толқынға икемделіп, ағынмен жүру. Балықтар. Жаңбыр астында биле ұзақ жүректен шыққан әңгімелер, сәнді верандада шарап пен бір көрпемен екі адамға арналған романтикалық кеш. Міне идеалды махаббат, көңіл күйі осылай көрінеді. Шілде айында сізді осы күтіп тұр. Ең бастысы ашық болу және жаңа нәрсеге қадам басудан қорықпау.
Үйі бардың күйі бар демекші біздің бағдарламаның бас демешісі K7 құрылыс компаниясы екенін тағы бір мәрте айтып өтейік. Қазіргі кезде ауа райына қолайсыздығына қарамастан компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жайы бар. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама. Компания салып жатқан Әлия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін жүздеген адам кезек күтуде. Батыс екі ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 8-747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі 13-ді мекен жайында орналасқан. Кезекті жарнамаға берсек. Кәсіпкерлермен енді-енді ғана кәсіп бастауды жоспарлап жүрген жандарға кеңес беретін орталық барында естеріңізге салып кетуді жөн көрдік. Өйткені қазіргі уақытта бәрімізде жасыратыны жоқ, қаржылық көмекке зәруміз. Бұл салада арнайы дипломы бар адамдар да қаржы саласының кеңесшілерімен пікіріне құлақ асады екен. Ендеше назарларыңызға профсервис орталығы туралы ақпаратты ұсынуды жөн көрдік. Кәсіпкерлік саласы бойынша бұл орталық жеке кәсіпкерлерге салық жүйесі бойынша бухгалтерлік есепті қалай жүргізу керек екендігі мәселелер бойынша толыққанды кеңес бере алатыны сенімді орталық болып саналады. Профсервис компаниясы Батыс 2 ауданында 5-ші үйдің 4-ші кеңсесінде орналасқан. Байланыс телефоны 8-707-858-99-29. Туған күн, отбасылық мереке немесе өзіңе жаныңа жақын жандарға сыйлық таңдау да оңай емес. Мұндайда әрине Түрк Эйвис сауда дүкендері ұсынатын жеңілдіктерді ескере отырып, сыйлықты осы жерден де таңдап алуға болады. Ағаштан жасалған бұйымдар да қол жетімді бағамен ұсынылуда. Бұдан бөлек осындай керемет сыйлықтарды жеңілдікпен сатып ала тұрып, дүкенде ұйымдастырылған лотерея ойындарына қатысуға мүмкіндіктер аласыздар. Сапалы әрі ұнамды сыйлық алып, кейіннен ұтыс ойының жеңімпазы атануыңызда әбден мүмкін. Мереке күндері дүкенде әртүрлі жеңілдіктер қарастырылған. Ақпан айында да аязды күндер көп болады деген күтілуде. Қыстың соңғы айының алғашқы күні бүгін таңертен 18 градусқа дейін аяз болды. Жалпы ақпан айында аязды күндер өте көп екен. Осындайда астындағы көліктің жүйткіп жүріп тұрғанына не жетсін. Ең алдымен көліктің айнектері жарқырап тұрса, құба-құп. Көлік айнектеріне кепілдік беретін бірден бір компания Nord Glass көлік терезелері жарылып, сыза түскен жағдайда көмекке келетіні компания өз қызметі үшін кепілдіктер де бере алады. Автокөліктердің кең ауқымды ассортименті 312-ші атқыштар дивизиясы көшесіндегі 24А мекен жайында орналасқан. Балмұздақ балалардың сүйікті асы, 33 пингвин сауда желісі ең танымал, ең дәмді, өте дәмді балмұздақтардың 70-тен астам түрін ұсынады. Мұндай кең таңдаулы әлі қалада еш жерде болмаған. Пингвин 33 сауда желісі Керуен Сити мен Ақтөбе Мол орталықтарының екінші қабатында орналасқандығын ескерте сала кеткіміз келеді. You know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. Burr, burr, frozen. You're the one being chosen. Play the part like Moses. Keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Close with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge right where the ice be. Looks so good, yeah. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
тау қаяқтары 1133 теңге, деп айраны бар жоғы 333 теңге. Бұл өзге дүкендерден салыстырғанда 20% арзан баға. Әл қайрат шайына 30% жеңілдікпен 890 теңге ғана қойылған. 7 ақпанға дейін қаладағы Анвар сауда желілерінде осындай бағалар ұсынылып отыр. Үлгеруге тырысыңыздар, арзан бағаға қойылып, жеңілдік жасалынып жатқан тауарлар саны шектеулі болуда мүмкін. Ануар сауда желілерінде арнайы акция бойынша төмендетілген бағадағы тауарлар сатылымға шығарылуда. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгінгі жаңа аптамыз керемет, жақсы жаңалықтармен басталсын деген тілек ниетпен бүгінгі біздің эфиріміздің қонағы Надира ханым. Надира ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар ма. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Міне, біраз уақыт, бір ай деп шамасы дейік, біраз уақыттан кейін көктем керемет мезгілі де келеді. Соған қарай көңіл күйіңізде көтеріліп, міне қыздарды әрлеп, әдемі өзіңіздің жаңағы керемет Венера салонынан қонақтықтан келдіңіз, е? Надира ханым, сізді қаладағы барлығы осы белгілі шаштарасы ретінде көпшілігі танып біледі. Ал көпшіліктің көңілінен шығудың сыры тек шеберлікте деп ойлайсыз ба? Иә, шеберлікте болу керек. Егер шеберлігіңіз болмаса, сіз ол жақсы шеберлікті тіреуітетін жұмыс қой негізі. Әйел адамдарға ол күнделікті әдемілікті қабылдайды, сұрайды, шашты өте әсемді жасап білу керексің. Есе әсемдікті қабылдай алмасаң, ол жұмысты да істей алмайсың. Оны қыз келіншектер көпсі. Өте дамыватқан заман болғансын, бәрін күнделікті оқып біліп, қарап, жүріп, үйренесің шеберлік деген ол оқу арқылы, білім арқылы сізге келі отырады. Дамытып отыру керексіз. Жан жаққа шығып, шеберлігіңізді асырып, көрсетіп отыру керекпіз. Өткені халықтардың сұранысын көп болғандықтан, қазіргі дамыған заман көпсі. Шаштың әсемділігін, беттің әрлегенін сұрайды. Надира ханым, осы шаштаразға келу сіздің мақсатыңыз не түрткі болды? Және қанша жыл осы жұмыста жұмыс жасап келе жатырсыз? Менің ол кішкентай кезімдегі арманым, өткен мен шашты әрлегенді жақсы көрдім. Осы арманымды іске асырып жүрмін, өзім әрі ол хоббиім, әрі жаңағы жақсы көргендіктен қыз келіншектердің шаштарымен 15 жыл болды жұмыс істеп жүргеніме. Қазір өзінің мамандығын жақсы көрген адам ол өзінің шебері деп ойлаймын. Керемет. Олай болса, жалпы бүгінгі сізбен сұхбатта шаштың күтімі жайлы айта кетсек, иә? Кеңестеріңізбен бөлісе отырсаңыз, әдемілік пен күтім қатар жасалған жағдайда ғана үйлесімділік табылатыны белгілі, иә? Шаш күтімінде ең бірінші қандай нәрсеге көңіл бөлген дұрыс деп ойлайсыз? Шашта ең бірінші көңіл бөлген қандай сіз сусабымен жуасыз, қандай қай уақытта жуасыз, соған көңіл бөлген дұрыс. Әрі жаңағы сусабындардың сізге шашыңыз майлы болады, құрғақ болады, сол жөнінде мән бере кетіңіз, қарауыңыз керек. Сіз сусабынды алып атқанда қандай сусабындар алып атарсыз, соның жаңағы ұқыпты оқып, қарап алу керексіз, соны кеңес берер едім. Сосын шашты деген тек жатар уақытта жуып жатқаны өте жақсы. Өткені жуып жатқанда бастың кожасына зақым келмейтін, жаңағы күн ұзаққа жүрген жаман негативтерден арыласыз, шаршамай, жақсы ұйықтауыңызға шашыңызды кептіріп жатқаныңыз дұрыс.
кешкілік мезгілде жуған дұрыс дейсіз ғой, иә? Кешкілік мезгілде өте ықтимал. Аптасына немесе қанша күннен кейін жуған дұрыс? Мысалы, аптасына біреу бір-ақ рет жуам дейді, біреу екі рет жуам, біреу үш рет жуам дейді. Сол қалай дұрыс негізінде қалыптасқан? Шашты негізі қазір екі күн күн ара жуған дұрыс. Өйткені қазір қыс мезгілінде әйел адамдар көбісі бас киім киіп жүреді. Бас киім киіп жүргесін майланады, майланғансын ол қайызғақтар пайда болады. Сосын ол ары қарай емдеуге келеді, емдетуге келетін жағдай туады. Сол үшін қыстың уақытында сіздерге кеңес берер едім екі күн сайын жууды. Жаздың күні үш күнде мысалға терлеп жүрсеңіз күн ара жууды кеңес берер едім. Жаңа өзіңіз айттыңыз, теріс басының қайызғақтануы. Көрермендердің де сол бір көкейінде жүрген сұрақ болуы мүмкін. Өйткені мен білетін көптеген қыздың басы тез құрғақтанып, қайызғақтанып кетеді. Ол неліктен деп ойлайсыз? Осы көп жуылмағаннан, майласқаннан ба, әлде витаминнің жетіспеушілігінен ба? Ол витамин жетіспеушіліктен біріншіден, екіншіден қазіргі заманның несінде майлы тамақты көп жеді жас қыздар, майлы тамақты көп жегеннен, асқазаны ауырғаннан, адамның денесінде витамин жетіспегендіктен ол қайызғақ бастан шығып тұрады. А қалай емдеу керек соны? Қалай емдеу керек? Керек жаңағы неге барып емделген дұрыс, жаңа өзінің қалай еді? Маманына, жаңағы дерматологқа, жаңағы кожный заболевание дәрігерлерге, адамдарына барып көрініп, кеңес алған өте дұрыс. Өйткені ол может ол жаңағы шашының бас терісіне байланысты или жаңағы іш құрылысындағы жеп жүрген тамағына байланысты болады. Соған жақсы мән берген дұрыс. Керемет. Ал шаш бояуына келсек, Надира ханым, қазіргі таңда қандай бояулар қазір сәтте? Бояудың сапасына қалай таңдауға болады? Бояудың сапасын айтқанда қазіргі заманға байланысты көп шығып жатыр. Түрлері өте көп. Адамның бірінші сульфатмен, бессульфатный қазір шампундар шығып жатыр ғой. Шаштың жаңағы майланған түрлері болса, оларға бессульфатный мен жетісіне екі рет жуып тұруына кеңес берер едім. Өйткені жетісіне екі рет жуғаннан кейін ол шаштың жаңағы әрленуіне, жылтырауына жақсы себеп болады. Онымен жаңағы сульфатсыз шампунмен бірақ көп жууға болмайды. Оның да зияндық түрлері бар ішінде. Сосын шампунның краскының шашқа ақ түспесе боямауға кеңес беремін. Шаштың жаңағы ағына байланысты бояған өте дұрыс. Ал мына күнделікті мысалы енді әнші дейміз, халықтың алдында жүрген адамдар фенмен мына выпрямитель плойкаларды көбінесе көбірек қолданады. Соны қалай ойлайсыз? Көбірек қолданғанда оның жаңағы шаштың алдында жағатын термозащита деген құрал бар қазір. Иә, соны жағып жүрген, сеуіп жүрген жақсы, бірақ оны күнделікті себіп, күнделікті жаңағы өте қолданған үшін, жаңағы выпрямительдерді қолданған үшін ол кісілерге бірінші жақсылап бальзаммен жуып алуды кеңес берер едім. Өйткені бальзамның ішінде құрамы өте жақсы витаминдер болады. Ол шашты жаңағы сындырмауға, жаңағы күйдірмеуге себебі тиеді өйткені. Өз біліктілігіңізді арттыра отырып, ойлайсыз ба, мысалы, сән өзгеріп отырады? Сән өте көп өзгеріп жатыр қазіргі заманға байланысты. Күнде-күнде жаңағы жаңа заттар көп дамып жатыр. Біз барып оқып үлгермей де қалып жатырық. Жылына жоқ дегенде екі мезгілмен барып өзімнің жаңағы мамандығымды жақсы көрген үшін шаштаразды мен барып оқып тұрамын. Жан жақта қалаларға шығып, өйткені жаңағы біздің қыз келіншектердің сұраныстары өте көп қой. Бір күні мынандай ересіне бұндай деп қазір кератин шығып жатыр. Оқып үлгермейсің ғой, шығып жатыр қазір деген көп қой түрлері өткен. Шашты неше түрлі қылып істеуге болады. Оның бәрін шашқа шаш жалғап дегендей, иә? Шашқа шаш жалғайсың. Оны да оқып келдім. Бәрін істеп жатырмыз қазір. Қазір кератин деп шығып жатыр. Сол кератин жайлы айта кетсеңіз, біреу зиян деп жатады, біреу пайдалы деп жатады.
Оның зияны деген бір 50% бар жоқ деп айта алмаймын. Өйткені оның исінің өзі айтып тұрады. Қандай зат екенін, ода деген, қанша дегенмен химикаты көп. Ол химиядан жасалған зат. Өйткені ол қасында істеп тұрған мастерге де зиян, есе біле білген адамға. Денсаулығына зиян. Но оны жылына тек бір рет істеуге кеңес берер едім. Көп істеуге кеңес бере алмаймын. Енді сонымен қатар, Надира ханым, сіз тек қана шаштара сұлығы ғана емес, сонымен қатар бет әрлеу, мына визажист дейміз ғой, өзге де өнерлеріңізбен таныла бастаған сияқтысыз. Толығырақ айтып кетсеңіз, сонымен қатар тағы қандай өнеріңіз бар? Өзіңіз жан жақты сияқтысыз ғой. Иә. Жан жақты болғанда сол шаштың несі, бет әрлеу, оның бәрін біздің қыз-келіншектердің жаңағы әдем болып көрінгісі келіп, сұраныстары көп болғасын, бізде қосымша қазір қыз-келіншектер сразу салоннан шаштарын істетіп, сразу беттерін әрлеп, тырнақтарын жасатып шығып кеткенді жақсы көреді ғой. Уақыттарын экономдау деп айтады оны. Сол үшін мен қазір соңғы кезде макияжды да жасап жүрмін. Макияжды оқып бәрін жаңа көріп келдім, қарап келдім. Екіншіден қыз-келіншектердің макияж деген, визажист деген ол әдемілігін, одан сайын сұлулығын арттырып көрсету. Жақсы жаңа әдемілікті дамытамыз ғой қыз-келіншектердің бетінен. Енді сонымен қатар отбасы деп жатамыз, иә, жұмыс, күнделікті қарбалас, әсіресе отбасылы әйелдерге қазір оңай емес, иә. Соны өзінде де уақыт тауып сұлулық салонына барып тұрмаса да тағы болмайды. Енді өзім де сол күнделікті жиі барып тұрамын. Өзіңіз қай уақытты, қайдан табасыз бәріне? Қалай үлгересіз осыған? Мен қайдан үлгеремін? Менде күн ұзағына істейтін шаруамды мен кешкісін пландап отырамын. Таңертең сағат кешке ертерек ұйықтап, таңертең ерте тұруымды пландаймын. Өйткені бәріне үлгеру керек біз. Балдарымыз бар, семьямыз бар дегенде. Таңертең тұрғаннан жаңағы үй шаруасын істеп кетемін, жұмысқа шығамын деген үшін. Сосын спорт залым бар, спорт залмада барып үлгеремін. Өйткені өзің шебер болғансың, сенен халық үлгі алып тұру керек. Әрине. Үлгі болу керексің сен. Өйткені шебер болу да оңай емес. Бәріне уақыт, әйел адам пысық болса, бәріне үлгерек деп ойлаймын. Уақыт жоқ деген ол құр сөз сияқты, ә? Құр сөз. Уақытты табу ол әр адамның өзіне байланысты сияқты. Сонымен отбасы. Отбасында неше балаңыз бар? Және де сол балдарыңыздың, жолдасыңыздың шашын жаңағы өзіңіз алып отырасыз ба, әлде басқа салонға жібересіз ба? Енді балдарымда 3 балам бар, Алла берген. Но енді мен балдарымды, жолдасымды басқа салонға бар деген күнде де бармайтын сияқты, кішкентайынан өзім не істеп жүргесін. Но балдарыма ұнайды, мама сен осылай жүрші деп бәрі мені қолдайды, жолдасында қолдайды. Үшеуі ер бала ма? Жоқ, екі ұл бір қызым бар. Жолдасында қолдау отырады. Керемет. Кімге жаман әйел әдем болып жүргенде жақсы көреді ғой. Бәрі әйелге кеңес берер едім. Өздеріңіздің денсаулықтарыңызды күтіп, уақыттарыңызды есептеп, өздерің жақсы көру, иә? Жүрсеңіздер, сіздер өздеріңізге жаңа әдемілік салонға да баруға уақыт табасыздар. Жаңа денсаулықтарымен жақсы тамақ ішуге де уақыт табасыздар. Тек алға қойған мақсаттарыңызды асырып отырсаңыздар. Керемет. Сонымен қатар, енді сұлықты сақтау үшін дұрыс тамақтану керек. Жаңа өзіңіз айтып қалыңыз, майлы жеу жағы, сонымен қатар спортпен міндетті түрде шұғылдану керек екенін білеміз. Дұрыс ұйықтаудың да өз ережелері бар. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Мысалы, кеш жатады, біреу кеш тұрады. Қазір ұйқы деген өзі алмасып кетті ғой. Осы келе жатқан біздің жастарымызды. Иә, жастарымыз біздің қазір деген телефонға қарап отырып көп ұйықтамайды. Ол бірақ бір жағынан айта кетейін, да шашқа да әсері бар көп ұйықтамаған, бетке де әсері бар, денсаулыққа қатты зияны көп.
Өйткені уақытында жатсаң, сен миың тынығып, жақсы ұйықтап, өзің денсаулығыңа да жақсы пайдасын тиетін. Ол бірден бір адамға керек зат. Ол ұйқысыз адам жаңағы әлсіз болады. Денесінде қанша жаңағы не жасап жүрсе де ол ұйқының орны өте бөлек қой. Енді сонымен қатар керемет шаш үлгісін жасау, керемет жаңағы әрлеу, бояу дейміз ғой, сонымен қатар сіздердің салондарыңыздың бағасы онда қажетті құралдардың бағасымен де байланысты, иә, дұрыс қой. Біздің білетініміз сіздер өте қымбат құралдар сатып алады екенсіздер, иә. Қазіргі кезде құралдар да қымбаттап жатыр. Қызмет құны салондағы көтерілді ме? Сіздер әлі күнделікті келіп жатқан адамдарыңызға сол бағаны қалдырып дегендей. Қазір құралдар көтерілген сайын ол жалғыз бізге де әсер етіп жатқан жоқ, ол бәрі халыққа да әсері бар деп ойлаймын. Халықтың жағдайын шамалы түсініп, әлі көп бағаны бетіп көтере қойған жоқпыз. Но соның өзінде со временем көтереміз деп ойлап отырып. Өйткені қазір бәрі зат неден шет елдерден алдыратын болғандықтан, оның доставканың өзі бізге қымбатқа шығады. Әрине. Енді жаңағы бізде Надира ханым, қазіргі қыздар көп боянуды ұнатпайды. Жаңағы шынайылық, сұлулық, шынайы деп жатамыз ғой. Соған сіздің көзқарасыңызға қалай, неғұрлым табиғи сұлулыққа назар аударған дұрыс па? Осы жөнінде өзіңіздің пікіріңізді білгім келіп отыр. Табиғи сұлулық деген ол жан сұлулығы. Есі адамның өзінде жан сұлулығы тамаша болып тұрса, ол бетінен көрініп тұрады. Қандай адам ол, сені қанша боясаң да ол әйелді нұрландырып тұрсаң да, жаңағы бояндырып тұрсаң да, есі жан сұлулығы болмаса, ол әйелден көрінбейді қанша несіп. Сол үшін қыз келіншектерге айтатыным, жан сұлулығын бірінші қабылдаймын, екіншіден ол енді жаңағы тойға баратқанда не істегенде тек боянады қазір қыздар. А так былай күнделікті қазір уже более естественно жүретін болды ғой қыздар. Сізге күніне қаншалықты жаңағы қыз келіншектер келеді? Күніне мысалы қанша адам қабылдайсыздар? Күніне бізде қыз келіншектер 4-5 қыз келіншектерді қабылдаймыз. Оның қандай шаш үлгісін істеуіне, сосын кейін ол может химия істейді, может кератин істейді, может жаңағы прическа, макияжбен, сол уақыттарына қарап біз уақытпен аламыз адамды. Үстін адам алмаймыз. Бәрі записпен дейді, жаңағы жазылып келеді қазір. Қазіргі біздің қыз келіншектерге өте ыңғайлы болды ғой. Жазылып келуді үйреніп келатыр адамдар. Алдын ала уақытын тауып, өзі осындай уақытта келе аламын деп сұраныс білдіріп, мастерге жазылып келеді. Сол бізде қазіргі. Жазба арқылы, иә? Керемет. Енді өзіңіз, Надира ханым, қалай ойлайсыз, өзіңіздің ойыңызша қыз келіншектерге қазір әдемі болып жүру, шашын бояу, әрлеу, иә? Қаншалықты қаражат керек деп ойлайсыз? Енді қазіргі неде қандай косметика қолданасың? Сосын қандай краскамен бояйсың, соған байланысты ақшасы қымбат. Жаңағы өзіңізді қымбат жаңағы бағада бағаласаңыз қымбат төлейсіз, иә, солай дейсіз ғой. Иә. Күнделікті қандай шашқа маска дейміз ғой, соны жағып жүруді ұсыныс тастар едіңіз? Қазіргі үй жағдайында. Үй жағдайында масканы қазіргі неше түрлі фирмалар бар ғой, соның ішінде йогурттан жасалған маска бар қазіргі кезде. Иә, соны кеңес берер едім, күнделікті жағуға болады ол. Ол жеңіл, әрі жаңағы ішінде витамині көп. Жеңіл жаңағы фруктадан жасалған. Қай фирма мысалы? Кейто дегеніміз бар, әртүрлі осы корейский. Корейский емес, ол кәдімгі өзіміздің российский Next деген фирма бар. Соның ішінде йогурттан жасалған маска бар. Соны мен өзімнің клиенттеріме, жақыз келіншектеріме соны кеңес айтамын, алыңдар деп, қолданыңыздар деп. Өзіңіз қандай күтім жасайсыз? Әр адамның өзінің бір ішкі құпиясы болады ғой, жаңағы қасиеті болады. Сол үйде ма, әлде жұмыста ма, өзіңізді, шашыңызды, бетіңізді қалай күтесіз?
Шашыма келсем, менің мастерім мына қалада тұрмайды. Мен ол үшін Көкшетауға барамын. Неге соншалыс? Құпиясы не де оның? Өйткені өзім сондай адамдарға сене бермеймін шығар енді. Екіншіден Алматыдағы мастерім бар, соған барамын. Астанада мастерім бар, сол кісілерге барып тұрамын. Өйткені мен олардан көп затты үйреніп келем, барғанда да құры келем. Жай бармайым дейсіз ғой, сонымен қатар өзіңізге сабақ алып келесіз. Сосын бет күтім бұл дегенде менде өзімнің Камшат деген жаңа косметологым бар, сол кісіге барып тұрамын. Осы қалада? Осы қалада ол. Енді ол мен тығыз байланыста болуым керек қой, мен өйткені бетті күту ол әйел адамға ең бірінші зат. Дұрыс айтасыз. Спортпен айналысам дедіңіз. Бос уақытыңызды сонымен қатар қалай өткізесіз? Менде бос уақыт болмайды шын айтқанда. Енді демалыс уақыт. Демалысымды мен қаланың сыртында жақсы таза ауада демалғанды жақсы көремін. Но бірақ енді қазіргі неге байланысты, қыстың уақытына байланысты, мен өзім денсаулығымды күтуім үшін клубтарға барып, биге қатысамын. Денсаулығымды күтуім керек, ол бірінші орында тұрады менде. Сосын жаңағы жақсы витаминдер ішуге тырысамын. Өйткені адамға витамин жетіспесе де ол сізге қаншалықты сіз немен айналыссаңыз да ол бір жеріңізден сыр беріп тұрады. Сол үшін витаминдерді үзбей ішіп отырамын. Өте керемет, өте дұрыс айтасыз. Надира ханым, біздің эфирге келіп осында керемет сұхбатпен бөлісіп, халықпен бөлісіп отырғаныңызға көп-көп рахмет. Ісіңіздің, жұмысыңыздың берекесін берсін. Тек керемет көп қыз-келіншектер көп болсын, келе берсін. Жұмысыңыз өрлеп болашақта өз жаңағы салоныңызды ашуға тілектеспіз. Рахмет сіздерге. Ал біз өзіміздің эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Река телернасы қосылы болсын. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Тағы бір тамаша ән сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Сулу, я
жастан бағын болы келшін айдым. Сағын боп қадыңда, бақыт әнін сағында. Жабыр қаулы жаныма, қуат болған сенсің айдым. Оралшы жаныма, жуап берші таңыма. Құлғайсың алыстан бағын болы келшін айдым. Сағын боп қадыңда, бақыт әнін сағында. Жабыр қаулы жаныма, қуат болған сенсің айдым. Согласилась пойти с тобой на свидание, это означает, что ты ей не безразличен. Она видит в тебе мужчину, а не просто друга. Между нами химия. Я в этом точно уверен. Біздің сезім шыркен сарай Жолдабам жүрегіне Қолымды созып саған қарай Ты кем себя возомнил? Құмбатсы Дай мне
әйелдің өмірін араласпа, пускай он сам решит. На этом наш контракт закончен. Не надо ничего объяснять. Это моя дочь. Хватит! Мы всегда возвращаемся туда, где нам было хорошо. И к тому, с кем нам было хорошо. Құрметті көрермендер, бүгінгі жаңа таң бағдарламасы аяқталуға таяды. Сіздермен болған мен, Жанна Бақыт. Біз сіздермен бұйырса, бейсенбінің таңында жүздесетін боламыз. Көріскенше күн жақсы, ендігі эфирде жүздескенше аман, сау болайық.